Соңғы ақпарат Кенді шаһарынан Алаштың Сұлтанбегіне биыл 120 жыл толды. Осы айтулы мерейтойды кентаулықтар үлкен дәрежеде атап өтті. Онда зиялы қауымдар мен қала қонақтары Сұлтанбек Қожановтың туған туыстары қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ер есімі аталған саябаққа жиналған жұртшылықтың қарасы қалың, себебі ұлт мәдениетін алға сүйреп, ғалымдардың, ғылым мен мәдениет қайраткерлерінің тірегі бола білген Сұлтанбек 120-ға толды. Қоңыр күзге сап келген бұл күн Сұлтанбек те ұлын сағынып тұрғандай. Жиынның басы Алаш қозғалысының өкілі жайында қызықты қиын әңгімелермен өрбіді. Мақсат өскелең жастарға қазақтың ұлы адамдарын ұмытпауды дәріптеу. Енді қазақтың Сұлтанбектей, Тұрар Сұлттай, Смағұл Садуақасовтай, арда ұлдары қазіргі ұрпақ ұмытпау керек. Бүгінгі кеш жай ғана іс-шара емес, әйтеуір бір галочка қою үшін өткізілген. Бұл іс-шара келер ұрпаққа аманат. Сондықтан біздің мектептегі жастарымыз, колледждегі жастарымыз бұл эстафетаны арқылы алып кету керек, тоқтамау керек. Сонда ғана біздің кейінгі ұрпақтар осындай біздің ұлдар шыққан екен, соларға ұқсап өсейікші деп жақсы көңілімен өседі деп ойлаймын. Бақытымыз біз осындай біздің ағаларымыздың аталарымыз болғанда, біздің тәуелсіздігіміз осындай ағаларымыз арқасында келді деп ойлаймын. Ұлттық мемлекетті қалыптастырудың ұшар бастауын көш бастап, кеңестік биліктің ұлтшыл айдарымен қуғындалып, кеудесін оққа тосқан от жүректі алаш арысы мәңгі елесінде. Аталмыш шарада кентаулық жастар Сұлтанбек Қожанов жайында қойылымдар қойылып, баршаның көңілін бір серпілтті. Сол кездегі Сталинге қарсы тұра білген қоғам қайраткері қазақ елін қарашығындай қорғады. Сол үшін жан таласты. Осындай жанның қайта тумасын білгендей, сол кездің адамдары Сұлтанбек Қожанұлын құрмет тұтқан көрінеді. Бұл біз үшін естімеген туыстарының қызықты әңгімесі. Ең бірінші Қызылордада Орынбордан көшіп келе жатқанда, жаңағы вагонменен көшкен, ол кезде пойыз да жоқ, машина да жоқ. Ашық вагонның үстіне жүктерін артып бір вагон өздері отырған. Сонда келе жатқанда әр разъезде, станцияларда пойызда алдына шығып темір жол қалды тоқтат. Есіткен ғой көш Қазақстанның орталық Қызылордаға келе жатыр деп. Сонда сыйлаған сондай киімдерінен жаңа кемпір шалдар ол кісі не қойын ескілік киімдерінен жыртып алып неғып теберік деп сол Қызылордаға келгенше зорға жеттік дейді ғой міне. Сонда әкем таң қалдым дейді ғой халықтың қалай сыйлайтынын. Қазіргі тәуелсіздігіміздің қайнар көзі болып табылатын ұлт азаттығы үшін күресте ұлықтауға лайық рухани үлгінеге бай тұлғаны кейінгі ұрпаққа насихаттау баршаның міндеті. Себебі елім жерім деп халқына адал бола білген қазақ алаштары қашанда ел жүрегінде орын таба білу керек. Алаш арысына арнайы өткізілген мерекелік шара кенді-кенттің өнерлі жастарының әдеби концертімен ұласты. Сондай ақ шараға жиналғандар кеш соңында Ақсұмбенің Ақсұңқарының ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Жан Әлімбаева, Дәурен Абиев, Тұран Түркістан.